Бұл Айқынның Шымкенттегі үшінші концерті. Жас талант шығармашылық кеш өткізу мен үшін табыс табудың көзі емес, керісінше халықтың ықыласына бөлену дейді. Көрерменнің алғысын алуға асығып келген әншіні тыңдармандар да сағынып қалған. Концертке даярлық алдында естелікке суретке түсіп, қолтаңба алғандардың саны көп болды. Алатын пайдам ол халыққа тағы да бір танылу, халықтың алдында бір өзіңді көрсету және де халықтан бір энергия алу да. Себебі концерт бергенде өзгеше тойға барып ән айтсаң, басқаша да концертке шыққаннан кейін өз жаңа айтқандай бір кәдімгі күш жігер жинап сөйтіп шығасың. Танымал әнші осыған дейін Семей қаласында болып, қайырымдылық концертін өткізген. Бүгінгі концертте ол балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тегін 400 орынды арнайы қарастырған. Төменгі жағдай отбасылардан балалар шақырды, интернаттан балалар шақырды, детдомнан балалар шақырды. Менің ойымша одан ешбір біз кеміп қалған жоқпыз. Семейде өткен концертте толықтай қайырымдылыққа жұмсадық. Үнемі жанды дауысты ән шырқайтын Айқынның тыңдарман жүрегін жаулап алуының басты себебі де осы. Жанды дауысты ән шырқайтын өте жақсы көремін. Өзіме сол айтса, анау тек бір дегенді қосып, өзім өтірік айтқаннан гөрі бұның энергиясы мықты екен. Мен жұмыстан шықсам да шаршамай отырмын қазір. Айқын Төлепбергеннің шығармашылық кешінде оған қолдау білдіруге өнердегі әріптестері Қайрат Түнтеков және өңіріміздің жұлдыздары арнайы қатысты. Енді кезінде бір суперстарға қатысқанбыз ғой, әйтеуір бір жерден бір неден шықтық қой, әйтеуір бір конкурстан. Сондықтан бұрыннан араласамыз жақсы. Бір-бірімізге қолдау көрсетіп жүреміз де үстіп, әйтеуір. Сонымен өзі де звондап қалды маған. Осы қолдау керек болып отыр. Оның үстіне Шымкент халқы сені де сағынып қапты деді. Содан кейін ойбай жарайды, әрине қолдаймын дедім. Ал кештегі басты ерекшелік Айқынның өнердегі әріптесі Төреғали Төреәлінің репертуарындағы «Қыдырып қайтайғанын» орындауы болды. Көрермен алдында алғаш рет орындалған шығарма тыңдарман тарапынан жоғары бағаланды.